Болжау арнасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге алдыдағы келе жатқан аптаға әр жұлдыз белгісіне арнайы болжау түсіремін. Тоқты жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Кейбір тоқтыларыма ер адаммен байланысты бір арадағы келіспеушілік соңына жетеді, аяқталады. Үш мәселе, үш шаруа реттеу керек болған. Бір ер адамның көмегі арқылы сәтті жүзеге асады. Кейбіреулеріңізді өзіңізді уайымдатқан бір жағдай, өзіңізге жанашыр, кейде бейтаныс адамның көмегі арқылы соңына жетеді. Кейбір тоқтыларым қоғамға шығатын, елмен араласатын жағдай болады, концертке баратын, басқа бір шақырылған көпшілік жүретін жерлерге баратын жағдайға бола уайым мазалауы мүмкін. Бір жағдайды бұрын көрмеген жағынан көресіз, бұрын байқамаған. Өзіңізді қобалжытқан шаруамен байланысты көзіңіз ашылады. Сол жағдайға нүкте қоясыз, соңына жеткізесіз. Кейбіреулеріңіз бір шетелден бір жанашыр адам, өзіңізге бір оң ниеттегі адаммен хабарласатын жағдай болады. Сол алыстағы бір адамға бола кейде пікіріңіз өзгеруі мүмкін. Өзіңізді мазалаған бір сезімталдығыңызды оятқан шаруада сол жағдайға көз қарасыңыз, бұрын көрмеген жағынан қарап соңына жеткізесіз. Аптаның басында бір кедергі, шарасыз күй, қобалжу мазалаған шаруада сол жағдайдан босап шығуға мүмкіндік келеді. Жаңа кезең басталады. Сол жағдайды талқылаумен байланысты елмен араласасыз. Сол шектеулер болған жағдайда босап шығып, жаңа жағаға қарай бет аласыздар. Бір уайым артта қалады. Кейде шектеулермен байланысты бір ішкі қорқыныш, өзіңізге ішкі комплекс, сенімсіздікпен байланысты шаруада жолға шығып барып, соны шешіп келуге тура келеді. Көшіп қону, жаңа жұмыс орнына, жаңа ортаға бет алатын жағдай болады кейде. Жаңа бір бастама. Аптаның ортасында өте сезімтал күйде боласыздар. Хатқа бар сәлемдеме алатын жағдай болады. Қорғаныс күйде боласыз. Өзіңіздің ішкі қорқыныштарыңызбен, екі оймен күрес. Өте сезімтал болған жағдайда өзіңізді қорғауға, өз пайдаңызды ойлауға мүмкіндік болады. Қалай болғанда сәтті шешіледі сол жағдай. Алған хат хабармен байланысты кейде жолға шығасыздар. Тағы да бір жағдай сіздің қорғаныс күйіңізді оятқан, өзгереді. Көбінекей сізге жақсы жағынан өзгеріс болады. Күтпеген бір өзгерістер орын алады. Аптаның соңында өзіңізбен бәсекелес әйел адаммен кездесу, араласу орын алады. Немесе ер адаммен бәсекелес. Батылдық танытуға, қадам жасауға, жағдайды бір жағына шығаруға тура келетін мәселе орын алады кейде. Өзіңізге сондай бір сын көзқарастағы, немесе бір өте мықты, енді өзіңізге ұнамайтын көбінекей бір әйел адамның алдында сақ күйде боласыз, алдын ала бір жамандық күтетін күйде. Сондай бір әйел адаммен кездесу, танысу кейде, араласу орын алады. Сол адамға бола алдын ала сақ күйде боласыз. Күткен бір затыңызға қол жеткізу үшін, күткен бір мақсатқа қол жеткізу үшін. Күш салған, уақыт жұмсаған, құн төлеген шаруаға қатысты қол жеткізу үшін алдын ала сақ күйде боласыз. Бірақ сол өзіңізге сенімді, биік деңгейде сол жағдайдан жан-жағыңызға бір жанашырлықпен қарайтын күймен аяқтайсыз. Кеңес аптаға деген. Осы аптада жағдай енді ғана басталды. Сол мақсаттарыңызға қатысты, аптаға жоспарға қатысты. Сондықтан сабырға салып,
күтуге, өзіңізге мүмкіндік беруге, жағдайдың барысын бақылауға мүмкіндік беруге, күдер үзбеуге, сенімсіздікке жол бермеуге шақырады кеңес. Қандай мәселеге қатысты болса да. Тоқтыларым, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Торпақ жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Сіздің бір күдер үзген, көңіліңіз қалған, қызығушылығыңыз жоғалған шаруада, жағдайда алғашқы бір нәтижесіне ие боласыз. Оңай бір тәсіл амалын пайдалану арқылы оңай жолын табасыз да, жақсы жеңіске ие боласыздар. Қуанатын жағдай болады. Үйіңіздің бір ремонтымен айналысатын, жаңа үйге қоныс аударатын жағдай болады кейде. Бір қоныс тойына қонаққа баруларыңыз мүмкін. Жолға шығатын жағдай болады. Егер жолға шығатын болсаңыздар, немесе қазір жолда жүрген болсаңыз, әмияндарыңызға, әртүрлі бір сізге деген бір ұсыныстарға өте мұқият болуға шақырады. Бірақ жолда жүрген болсаңыз, көбінесе өзіңіз әртүрлі бір амал тәсілге жүгіну арқылы жақсы нәтижеге қол жеткізесіз. Аптаның басында кейбір торпақтарым сыйлыққа ие боласыздар. Бір зат айырбастауларыңыз мүмкін. Көптен көрмеген адамдардан хат хабар алатын, көптен көрмеген адамдарға қатысты бір жаңалық еститін. Солар сіздерге хабарласулары мүмкін. Туған жерлеріңізге баратын, туып өскен жерлеріңіздегі бір құрдастарыңыз, сыныптастарыңыз хабарласатын жағдай болады. Балалық шақтағы бір адамдар ұмытылып кеткен. Көп уақыт араласпаған, қазіргі тұрып жатқан жерлеріңіздегі адамдар өздерін естеріңізге салуы мүмкін. Кейде бір ұмытылып кеткен шаруаны қолға алуға тура келеді. Жоғалтып алған заттарыңызды тауып аласыздар кейде. Балаларыңызбен байланысты бір, немесе сол көптен көрмеген адамдармен бас қосып отыруға себеп пайда болады. Кейбір торпақтарым бір өткен кеткенді ойлауға, еске алуға деген бір құмарлық пайда болады. Бейімділік. Ескімен байланысты жаныңызға бір тыныштық орнайды. Немесе күтуге тура келеді. Өте сақ күймен бір үнемділікке басымдылық беретін, ертеңді ойлайтын, шығын шығаруға келген жерде сапасынан гөрі санына мән беретін. Қарыздармен байланысты шаруада жақындарыңыз көмектесуі мүмкін. Егер сондай бір мұқтаждық бар болса, көмекке, қолдауға. Елге мәлім жолды таңдайсыз. Сол ескі бір өзіңізге танымал жолды таңдайсыз. Күтуге тура келген шаруада. Көптен көрмеген адамдарға бару керек, бір сыйлық ұсыну керек, шығын шығару керек болған жерде үнемділікке басымдылық бересіз. Балаларыңызға бір қажетті алу керек болғанда. Сондай бір үнемділікті ойлауға деген бейімділік басым болады. Кейбіреулеріңіз өздеріңіз қаламаған құнға бір заттарыңызды сатуларыңыз мүмкін. Аптаның ортасында торпақтарым үлкен бір олжаға ие боласыздар. Қолдарыңызға кіріс келеді. Кейде жолдарыңыз болады. Көбінесе сол жолға шығып барып ақшаға ие болатын жағдай болады. Заттар сатып алуларыңыз мүмкін. Өзіңізді уайымдатқан бір қажет сумма жетіспеген шаруада әйел адамның көмегі болуы мүмкін, қолдауы. Өзіңізге қажет болған бір мұқтаждық күймен байланысты шаруада өте сезімтал күйде боласыз. Сол жағдайға бола ақшамен байланысты кредит алатын жағдай болады кейде. Қажет бір затқа, немесе қажет бір шаруаны реттеуге қажет сумма жетіспегеніне бола. Аптаның соңында нақтылық пайда болады. Бір шаруаның басын ашып аласыз. Бір адаммен арадағы түсініспестікті ортаға салып талқылайтын. Өзіңізді мазалаған бір шаруада нақты шешімін табасыз. Сіз бір нақты қадам жасаған, нақты шешімін тапқан жағдайда күдік мазалауы мүмкін. Өзіңізге бір жауапкершілік алатын күйде боласыз. Нақты бір қадамға көшетін.
шешім қабылдауды кейінге шегеріп отырған шаруада нақты шешімге келесіз. Жауапкершілікпен байланысты. Ер адамға байланысты күдік мазалауы мүмкін. Сол жағдайда бетін ашып, бір жағына шығаратын, шешімін табатын күйде боласыздар. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында өзіңіздің жаныңызға бір жақсы әсер беретін амалдарға, тәсілдерге жол беруге шақырады. Өзіңізге ұнайтын киноларды көруге, өзіңізді бір жігерлендіретін киноларды, әртүрлі бір видеоларды, өзіңізге ұнайтын жерлерге баруға, өзіңізге бір жақсы әсер беретін адамдармен араласуға, кейде жай ғана бір жаныңызға тыныштық беруге, өзіңізге, кейбіреуге 1 сағат, біреуге 1 күн қажет болады. Сол жағынан осы апта барысында мән беруге шақырады кеңес. Торпақтарым, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Егіздер жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Осыған дейін кейінге шегеріп, немқұрайлық танытып жүрген шаруаны жолға шығып барып шешесіздер. Кейде бір назалы күйде боласыз. Күтумен болған шаруаға асығыстық танытуға тура келгеніне бола. Бір ойланбай жасаған қадамға бола назаланасыз. Сізді біреулер асықтырғанына бола. Бір сын көзге алатын, өзіңізге бір тыныштық бергіңіз келген шаруада, күту керек болған шаруада асығыстық танытуға тура келеді. Жаңа қолға алған бастамамен байланысты бір елдің алдына шығып сөйлейтін күйде боласыздар. Елді өзіңіздің бір қалауыңызға қарай көндіргіңіз келетін қасиет басым болады. Кейбіреулеріңізде біреуге ерегесетін, бір назаланатын күй пайда болады. Бір зауқыңыз жоқ. Бір жағдайда өзіңізді осыған дейін назаландырған жағдайға қатысты кейде ерегесіп, күтумен күттіруге сондай бір қалау пайда болады. Аптаның басында бір жағдайға нүкте қоясыз. Біраз жаныңыз қиналып барып, сол назалану арқылы нүкте қоюыңыз мүмкін. Біреуге қатты сөздер айтуға кейде. Бір осыған дейін өзіңізді назаландырған, жаныңызды мазалаған шаруаға қатысты ел өзіңізді түсінгенін қалайтын, бір қажет көмек күтетін күйде боласыз. Тоқтап тұрған бір іс орнынан жылжиды. Сол қажет уақытта керек көмекке ие боласыз. Бір әйел адамның көмегі болуы мүмкін. Анаңыз, басқа бір әйел адам сізге қолдау көрсетеді. Кейде бір қызмет орындағы. Аптаның ортасында сауда жасайтын жағдай болады. Үйдің бір шаруаларын реттеуге көңіл бөлесіз, күш саласыз. Өзіңіздің тән сұлулығына, басқа бір қажеттіліктеріңізге бола көңіл бөлген шаруада сәттілік болады. Сондай бір өте жинақы күймен өзіңізді қобалжытқан шаруада айқындық пайда болады. Өзіңізге бұлыңғыр болып көрінген шаруада айқындық пайда болады. Сенімсіздік мазалаған жағдайда. Аптаның соңында екі іс, екі варианттың арасынан таңдау жасауға тура келеді. Ұсыныстармен байланысты. Өзіңізді бір мұқтаж сезінген, уайым мазалаған күймен. Барам деген жеріңізге жетесіз. Бір кездесуге. Кейде жолда бір таныстыққа ие боласыздар. Шақыруға ие боласыз, шақыру аласыз бір адамнан. Келісім шартқа отыруларыңыз мүмкін. Өзіңізге ұнайтын бір адаммен кездесетін, араласуға себеп пайда болады. Бір адамнан ұсыныс аласыз. Өзіңізді уайымдатқан мәселеге қатысты. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында уайымдамаңыз. Барлығы жақсы болады. Деген ұранды осы апта барысында ұмытпауға шақырады. Есте сақтауға, егіздеріме. Апта барысында өзіңізді бір жағдай мазалай бастаса, қобалжу билей бастаса, уайымдамаңыз. Барлығы жақсы болады.
деген кеңесті естен шығармаңыз деп еске салады кеңес. Егіздерім, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Шаян жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Күш салуға, күресуге тура келеді. Бір сынақтан өтетін, бәсекелестікте, бір түсініспеушілікте, өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді дәлелдеуге, өзіңізді кейде бір қорғаныс күйде сезінуге тура келеді. Ақшамен байланысты, бір аяқталған шаруаға қатысты, соңына жеткен, алам деген сәлемдемеге ие болған жағдайға қатысты кейде. Бір соңына келген шаруамен байланысты, ақшаға қатысты бір түсініспестіктер бар болған болса, бір мәселе. Сол жағдайда бір күрес күйде боласыз. Кейде күш салып барып, ақшаның көмегі арқылы шаруаны соңына жеткізесіз, аяқтайсыз. Кейде бір істен шыққан заттың орнына сол басқа зат сатып аласыздар. Кейбір шаяндарма қолдарыңызға олжа келеді. Аптаның басында бір ер адаммен байланысты. Өзіне маман. Ол бір нақты қызмет иесін айтам. Өзіне маман деген кім деп сұрайды кейбір көрермендерім. Нақты бір қызмет иесі. Біреу сантехник, электрик, басқа бір қызмет орындағы адам болуы мүмкін. Бір мамандық иесі. Қандай да бір мамандық иесімен байланысты шаруада бір асығыстық болады. Жоспар жүзеге асатын. Хат хабар сәлемдеме алғаныңызға бола, жағдайдың барысын күтумен боласыз. Екі жолдың, екі заттың, екі істің арасынан таңдау жасайсыз. Немесе сол жоспар бойынша жүруге тура келеді. Жоспар құрасыз кейде. Жолға шығып барып, бір екі істі шешуге тура келеді. Қосымша табыс көзін қолға алуларыңыз мүмкін. Жаңадан қолға алған іспен байланысты ғаламтор арқылы көп адаммен телефон арқылы араласатын кейде боласыздар. Қарым-қатынас орнататын. Кейбіреулеріңіз өте тапқыр, сондай. Алдыңызға келген кедергілерді оңай шешетін кейде боласыз. Өзіңіз сондай, өз ісіңізге маман күймен елді қалауыңызға көндіретін қасиетіңіз басым болады. Жоспарлаған істеріңіз сол жүзеге асуға мүмкіндік келгеніне бола асығыстық танытасыз. Аптаның ортасында өзіңізге ұнайтын шаруаға күш саласыздар, уақыт бөлесіздер. Табыс көзімен байланысты көбінесе. Кейде бір жауапкершілікпен байланысты. Өзіңіз сондай бір қолға алған ісіңізге өте епті, сапалы атқаруға күш салатын күймен жауапкершілікті мойныңызға аласыз. Сол алған жауапкершілікпен байланысты шаруаны өте сапалы атқаруға тура келеді. Күш салатын, мықтылық танытатын, батыл күйде болатын, өзіңізге бір сенім артатын, кейде бір беделді адамның қолдауына ие боласыз. Аптаның соңында біреуді өз қалауыңызға көндіруге, біреудің ойын сіздің қалауыңызға қарай бейімдеуге, беделіңізді, қолыңыздағы ақшаңызды, лауазымыңызды пайдалануға аянбайтын күйде боласыздар. Біреуге назаланған шаруада сондай талапшыл, біреуге өзіңіздің беделіңізді көрсетуге деген бейімділік болады. Бойыңызда бір күшіңіз тасыған күйде боласыз. Күш салуды, өзіңіздің бір беделіңізбен бір қалауыңызға қол жеткізу үшін елді басқа адамдардың қалауын басып тастауға деген күй пайда болады. Сондай бір күймен бір талаптарға сай болуға, бір жаңа мақсат, қалау жоспарларыңызға, жобаларға қол жеткізуге, өзіңізге де өзгеге де талапшыл күйде боласыздар. Көп бір әңгіме орын алуы мүмкін, кейде ғаламтор арқылы. Біреуде қатал ер адаммен арада. Аптаның соңында сондай бір қалауыңызға қол жеткізу үшін бәріне дайын күйде боласыз. Аптаның соңында да сондай бір өзіне маман адамның көмегіне жүгінуіңіз мүмкін. Сезіммен гөрі санамен ойланатын күйіңіз бір жағында сондай бір қиялға, әртүрлі армандарға берілетін күй.
сондай екі күйдің ортасында бір көп сөз болған шаруаға қатысты ер адаммен кездесетін жағдай болады, араласатын телефон, ғаламтор арқылы. бір адамның алдында өзіңізді көрсетуге тырысасыз, басшыларыңыздың алдында кейде билікке талас болуы мүмкін. Ол біреуіңізде қызмет орнында, біреуде табыс көзінде, біреуде басқа бір ортаңызда араласатын. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында сіздің алдыңызда жаңа мүмкіндік, жаңа бір есіктер ашылады. Сондықтан ол кішігірім бір көзге еленбейтін мүмкіндіктер болса да пайдалануға, ерінбеуге шақырады. Сондай бір кішкене мүмкіндіктерден үлкен жол салынатынын еске салады. Еріншектікке, бір сенімсіздікке, өзіңізге бір жол бермеуге шақырады. Алдыңызға келген мүмкіндіктерде қандай мәселеге қатысты болсын, бір ісіңізді шешуге қатысты болса да, алдыға қойған жаңа мақсатқа қатысты болса да, еріншектікке де, қорқақтыққа да, сенімсіздікке де басымдылық бермеуге шақырады. Сізді билеп, сол шешіміңізге әсер етуіне жол бермеуге. Жайындарма апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Арыстан жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Көп емес болса да, біраз олжаға ие боласыз. Аяқтаған, сәтті аяқтаған шаруаға қатысты аяқ асты бір өзгерістер болады. Назаланатын күйде болуыңыз мүмкін. Қобалжитын. Ақшамен байланысты бір операцияларға қатысты жаңа бір мүмкіндіктер келеді. Хат-хабар аласыз. Біреуден көмекке, ұсынысқа ие болуыңыз мүмкін. Өзіңіз біреуге көмек қолын созатын күйде боласыз. Жанашырлық танытатын, біреумен араласқаннан бір жақсы әсерде қалатын күйде боласыздар. Үйіңізбен байланысты, кейде бір ғимарат, жұмыс орнымен байланысты бір барып сондай жерге олжаға ие боласыздар. Немесе сондай жермен байланысты бір істі сәтті аяқтайсыз. Жаңа бір пәтерге қатысты ұсынысқа ие болуларыңыз мүмкін. Жаңа жұмыс орнына ұсыныс аласыздар. Ескі жұмыс орнын аяқтайтын, егер енді сондай бір тапсырыспен жұмыс істейтін, немесе жоспарда болған болса жұмыс өзгерту орнын. Аптаның басында сауда жасайтын күйде боласыздар. Құрбы құрдастарыңызбен, қызметтестеріңізбен қыдыратын, демалатын жағдай болады. Бір демалыс орындарына баратын, өз үйіңізде жаныңызға бір жақын адаммен бірге дастархан басында бір себепке бола, қуанышты күйде боласыз кейде. Алыстан алған бір жаңалыққа бола. Аптаның ортасында бір құмарлық күйге бейімділік пайда болады. Зиян әдетке, қалауға, қызғанышқа, үйіңізбен байланысты бір тұрақсыздықта қобалжу мазалайды шектен тыс. Енді ондай қобалжу күй пайда болса, сол күй бойыңызды тастап кеткенше өзіңізге тыныштық бере тұруға шақырады кеңес ретінде. Ал кейбіреулеріңізде сол бір өзіңізді шектен тыс бір қобалжытқан, мазалаған шаруада қызығушылығыңызды арттырған, бір өзіңізді бір жағдайға шырмалған күйде сезінген, тәуелді күйде сезінген жағдайда бірнеше істі бір уақытта жүзеге асыруға күш саласыз, үлгеруге асығыстық танытасыз. Кейде бір қарт адамның көмегі болады. Қарт адаммен байланысты бірнеше іске үлгеруге тура келеді. Кейбіреулеріңіз оқу, білім көзімен байланысты бірнеше шаруаны бір уақытта реттеуге икемділік танытасыздар. Сататын, айырбастайтын жағдай болады кейде үйлеріңізді. Жиынға, отырысқа, салт дәстүрмен байланысты жиынға шақырып алуларыңыз мүмкін. Үймен байланысты бір тұрақсыздық мазалаған болса, аптаның ортасында бір күнделікті пайдаланбайтын қулыққа жүгіну арқылы шешуге тырысасыз. Кейбіреулеріңіз аптаның ортасында бір астары таза емес ұсынысқа ие болуларыңыз мүмкін. Үйіңізге қатысты, туғандарыңызға қатысты. Аптаның соңында ақшамен байланысты мәселеде өзіңізге өте сенімді күйде боласыз. Өз ісіңізге маман,
өзіңіздің не қалайтыныңызды нақты білетін, өте қатал күйде боласыз, қаталдық танытатын, өзіңізді бір шарасыз күйде сезінген ақшамен байланысты мәселеде. Көзқарасыңызды өзгертесіз, басқа жағынан көресіз. Кейде бір қалау мен қажеттің арасынан таңдау жасауға тура келеді. Өзіңізге сенімді күймен немесе қаталдықпен бір сезімді сырып, тоқтап тұрған мәселені орнынан жылжытуға тырысасыз. Шарасыз күйден құтылу үшін кейде өзіне маман, көбінесе әйел адаммен сұхбаттасатын, консультация алатын күйде боласыздар. Күтуге тура келетін шаруада өзіңізге сенімділік пен қаталдық танытасыз. Денсаулықпен байланысты дәрігер маманға жүгінулеріңіз мүмкін. Немесе егер осыған дейін ауруханада бір жабық орында жатқан болсаңыздар, сол үйлеріңізге қайтатын жағдай болады. Кеңес аптаға деген. Сіз өзіңіз ойлағаннан мықтысыз. Өзіңіз ойлағаннан мықты екеніңізді ұмытпауға шақырады кеңес осы апта барысында. Бір әлсіздік пайда болып жатса, қолынан келмейді ау деген күй пайда болып жатса, апта барысында өзіңіз ойлағаннан мықтысыз деп еске салады кеңес. Арыстандарым, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Бикеш жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Әсер беретін жағдай аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Нақты мәселеде өте сын көзқарасқа барлығын сынға алатын күйде боласыз. Біреуге назаланатын, бір мәліметтер жинайтын, кейде бір хат-хабар күтетін, біреуден, нақты адамнан бір хабар күтетін, сол адамның өзін күтетін жолын. Бір қарым-қатынасқа қатысты сын көзқараста боласыз. Біреумен келіскен шаруаға қатысты, біреумен араласу керек болған жағдайда. Бір екі адамның қарым-қатынасына қатысты, басқа бір жұптың қарым-қатынасы, келісім шартына қатысты сын көзқараста боласыздар. Кейбіреулеріңіз мәліметтер жинастырасыздар, ғаламтор арқылы, ел арқылы, елден сұрастыру арқылы. Бір адаммен қарым-қатынасқа қатысты, келісім шартқа отыру керек болған жағдайға қатысты, жаңа серіктестікке қатысты, жаңа бір танысыңызға қатысты мәліметтер жинастырасыз. Біреуге деген бір қызығушылық, құштарлық пайда болған болса, сол жағдайда бір назалы күйде болуыңыз мүмкін. Сол адам көңіліңізден сіздің бір қасиеттері шықпағанына бола. Алдыңызға бір жаңа мақсаттар қоятын, жаңа жоспарлар. Соларға қол жеткізу үшін күш салатын күйде боласыздар. Күштеріңіз, бір құштарлықтарыңыз басым күйде. Аптаның басында күтуге тура келген, өзіңізді бір шарасыз күйде сезінген, өзіңізді бір жеңсеңізде жеңілгендей күйде сезінген, сіздің қалауыңыздай барлығы орындалмағанына бола, бір нақты шаруада, мәселеде. Сондай бір көңіліңіз толмаған күймен қобалжу мазалайды, өзіңізге деген сол жағдайға қатысты сенімсіздік. Жолға шығу керек болған, бару керек болған шаруаға қатысты. Немесе адам күткен болсаңыз өзіңізге, хат-хабар күткен болсаңыз, сенімсіздік күй мазалайды. Аптаның ортасында көп емес болса да біраз кіріске ие боласыз. Табыс көзін жақсартудың жаңа бір тәсілдерін қолға аласыз, өзгерістер енгізесіз. Қызмет орнында елмен қарым-қатынасқа, немесе осыған дейінгі бір қадамдарыңызға өзгеріс енгізесіз. Өзіңіздің бір біліктілігіңізді, тәжірибеңізді арттыруға, біліміңізді артуына көңіл бөлесіз. Бір қажет кітаптар, немесе курстарға, басқа бір амалдарға жүгіну арқылы өзіңіздің сол тәжірибеңізді арттыруға күш саласыз. Сезімталдық, өте сезімтал күймен қалай болар екен деген алдыдағы жағдайыңыз бұлыңғыр көрінгеніне бола. Ғаламтор арқылы елмен араласатын, мәліметтер жинастыратын күйде боласыз. Ғаламторда көп уақыт өткізетін. Өзіңізді қобалжытқан мәселеге қатысты үміт пайда болады кейде. Жоспар құрасыз, алдыңызға жаңа мақсат қоясыз. Бір әйел адаммен кездесетін жағдай болады, кешкі уақытта. Қызмет орындағы бір адаммен, әйел адаммен
кездесіп араласатын жағдай болады кейде. Кешкі уақытта бірге қыдыратын. Аптаның соңында үйіңіздің бір шаруасына көңіл бөлесіздер. Туғандарыңызбен байланысты, үйіңіздегі жақындарыңызбен байланысты, немесе үйіңізбен байланысты мәселеде шаршаған, ештеңеге зауқыңыз жоқ күйде боласыз. Алдыңызға келген мүмкіндіктерден бас тартатын, бір ешкімді түсінуге деген құштарлық жоқ, елге өкпелі күймен алдыңызға келген бір табыс көзіне қатысты, немесе бір олжаға қатысты, ақшамен байланысты шаруада сол ұсыныстан бас тартуыңыз мүмкін. Сіз бір шығын шығарып күтіп отырған шаруаға қатысты уақытылы жүзеге аспағанына бола кейде күтуге тура келеді. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында өзіңіз жайында да, өзгелер жайында да жаман ойламауға шақырады. Жаман ойларға басымдылық бермеуге. Сіздің бір жанашырлыққа, жарыққа қарай бейімделген ұстанымыңыз өзіңіздің сыртқы бойыңыздағы энергияны, ішкі энергияны жақсы жаққа қарай өзгертетінін, ал сіздің сол ішкі энергияңызды сыртқы адамдар сырттай сезетінін, сол адамдар сізге қарай жақын болуға бейімділік арту үшін, өзіңізге ұнайтын адамдар әсіресе жақындарыңыз сізге бір жақын болуына бейімділік арту үшін, сіздің сол ішкі жан дүниеңіз жақсылыққа қарай бейімделсе, ниетіңіз жақсылыққа қарай басымдылық берсе, артса, сол сіздің бойыңыздағы күшіңіз өзгеретінін жақсы жаққа қарай. Сол арқылы елдің барлығы сізге деген оң қабағы артатын, немесе сізге жақындасуға құштарлығы артатын, әсер беретінін еске салады кеңес. Бикештерім, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Таразы жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Өзіңізді уайымдатқан мәселеде бір әйел адам көмектеседі. Ақшалай көмектесуі мүмкін. Алғашқы жақсы нәтижеге ие боласыз. Жаныңызда бір тыныштық орнайды. Үймен байланысты бір жақсылық болады, туғандармен арада. Бірақ жаныңыз қиналып барып, бір қысым күйге нүкте қоясыз. Кейде бел омыртқаңыз бір мазалаған болса, денсаулық мазалаған болса, сол шаруада егер осыған дейін бір сараптама тапсырып, нәтижесін күтіп отырған болсаңыз, результаттарын, анализдердің, сол нәтижесіне ие боласыздар. Бірақ жаныңыз қиналып барып, бір шаруаға ақшаның көмегі арқылы сол шешіміне ие боласыздар кейде. Үйіңізге бір зат сатып алуыңыз мүмкін. Сауда жасайтын жағдай болады. Аптаның басында күдік мазалаған жағдайда, екі ойлы күйде болған, сенімсіздік мазалаған бір жағдайда кейінге шегеріп барысын күтумен болған шаруада хабар аласыз. Кейде бір жас адаммен кездесетін, араласатын жағдай болады. Пікірталас орын алуы мүмкін. Екі ойдың күресі болады. Күш салуға тура келеді. Бәсекелестік пайда болады кейде. Бір сынақтан өтуге тура келеді. Көп бір ұсақ-түйек шаруаларға күш саласыздар кейде. Елмен өзіңізге бір қажет қарым-қатынас орнатуға тырысасыз. Бәсекелестермен арада. Өзіңізді бір сенімсіздік, күдік мазалаған шаруаға бола таңдау жасауға келген жерде. Мүмкіндікке ие болу үшін күш саласыз. Жағдайды жақсарту үшін, бір мүмкіндікке ие болу үшін. Аптаның ортасында бір ертеңді ойлауға деген бейімділік пайда болады. Елдің барлығы жүрген жолмен жүруге деген. Елдің барлығы таңдаған таңдаумен жүруге. Елдің ұстанымына, қоғамның ұстанымына сай болуға тырысатын. Бір жағдайдың маңайын бір айналып, сол шаруаға бір шырмалып қалғандай күйде сезінесіз кейде. Көбінекей бір ақша жинауға, ертеңді ойлауға деген
немесе сатып алу керек, бір шығын шығару керек болған жағдайда сол шығынды кейінге шегеруге деген шешім қабылдауға бейімділік басым болады. Күтумен байланысты сол бір сақ күйде күтумен болған жағдайда өзгерістер болады. Шығынмен байланысты шаруада күткен болсаңыз, өзіңіз жолға шығып барып шешетін немесе бір аяқ асты өзгерістер орын алады, сәттілік бұйырады көбінесе. Сабырға салатын, күтуге бейімділігіңіз басым болады аптаның ортасында. Аптаның соңында бір немқұрайлық танытқан, біреуге ерегескен шаруада олжаға ие боласыз. Бір сыйлыққа ие болуыңыз мүмкін. Олжаға ие болу үшін жолға шығасыздар кейде. Немесе сол қолыңызға қажет қаражат келгеніне бола. Бұрынғы жұмыс орныңыздан сол еңбек ақыңызға ие болып, жаңа жұмыс орнына аттанасыз кейде. Бір жаңа бастамаға жол саласыздар. Жемісін кейін беретін бастамаға. Жаңа көлік сатып алуға мүмкіндік келеді кейде. Бір осыған дейін өзіңізді мазалаған ақшамен байланысты мәселені артта қалдырасыз. Бір уайымды артта қалдырасыз. Қолыңызға сол қажет сумма келгеніне болады көбінесе. Бір уайымнан босап шығасыз. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында өзіңіздің бір қалау, армандарыңызды жүзеге асыру үшін тәуекелге, бас тігуге, енді мүмкіндік болса, қорықпауға шақырады. Кейде өзіңіздің бір кішігірім, өзіңізді қуантатын бір зат алуға, егер мүмкіндік бар болса, өзіңізге жол беруге шақырады. Не қажет, не керек дегеннен басқа, арасында өзіңіздің қалауларыңызды да ойлауға мүмкіндік болса, мән беруге шақырады. Таразылар апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Саршаян жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Өзіңізге ұнайтын бір шаруаға күш саласыз. Үйдің шаруасы, қызмет орнында, табыс көзіндегі шаруа. Жан жағыңыздағы бір жанашыр адамдармен бірге күш біріктіруге тура келеді кейде. Ер адам үйіңізге қонаққа келуі мүмкін. Немесе күтіп отырған адам. Табыс көзіне өзгерістер енгізесіз. Сол бағытын өзгерту үшін, сапасын өзгерту үшін, жағдайыңызды жақсарту үшін. Жаңа кезеңге қарай өтесіз. Сапармен жолға шығатын жағдай болады кейде, қоныс аударатын. Туғандарыңызбен сол бір жаңа мүмкіндікті талқылайтын күйде боласыздар. Бір ауыртпашылықтан босап шығасыз. Кейде сондай бір құштарлықпен, қызығушылықпен кірісіп барып, бір шаруаны сәтті аяқтайсыздар. Аптаның басында өзіңізге бір нақты болып көрінген мәселеде. Сіз бір нақты пікір қалыптастырып, нақты ұстаныммен отырған мәселеде қулықты пайдаланасыз. Өзіңізге деген бір сенімді күйді. Кейде бір бәсекелес адамның қулығына, таза емес бір амал тәсілдеріне куә боласыз. Кейбіреулеріңіз сол бір өзіңізге ұнамайтын адаммен араны қулықты пайдалану арқылы шешесіз. Бір қулықты пайдалану, әртүрлі амалды пайдалану арқылы, кейде бір әйел адамын қолдау арқылы, немесе өзіңізге деген сенімді күймен өзіңізді мазалаған мәселені шешесіздер. Нақты бір шешіміне ие боласыз. Аптаның ортасында жолға шығатын жағдай болады. Кейбіреулеріңіз бір осыған дейін өзіңізді бір қатты қызықтырған шаруаға деген қызығушылығыңыз артта қалады. Өзіңізге бір жанашыр адам көмектеседі, кейде бір танымайтын адам. Өте сондай сезімталдығыңыз басым күйде боласыз. Аптаның соңында көбінесе бір ойдан шығарып алған, шындыққа қатысы жоқ, алдын ала бір жамандық күтесіз. Біреулерден өте сақ күйде боласыз. Өте сондай бір сезімтал күйде.
үйіңізге бір қарт адаммен, енді қарт ер адаммен, әйел адам қонаққа келуі мүмкін. Кейде өздеріңіз балаларыңыздың тәрбиешісімен кездесесіз, ұстазымен. Кейде бір тәтелеріңіз қонаққа келеді. Сондай бір ой ойлайтын күйде боласыздар. Өз өміріңізді, таңдаған жолыңызды ой елегінен өткізетін, келген жасыңызбен байланысты сүрген өмірді ой елегінен өткізетін күйде боласыз. Өте сондай бір сезімтал әйел адамға қатысты ойланасыздар. Кеңес аптаға деген. Сіздің жан айғайыңыз, бір тілеу тілек армандарыңыз жоғарыда күштерге естілгенін, оларға мәлім екенін еске салады кеңес. Сондықтан осы апта барысында егер бір күдік, қорқыныш мазалай бастаса, сізді енді жоғарыдағы күштер еститінін, бірақ барлық жағдайдың өз уақыты бар екенін, кейде сіз қалаған жолмен емес, басқа жолмен шешілгені ең дұрысы болғанын кейін ғана түсінетін жағдайлар бар екенін еске салады кеңес. Сондықтан осы апта барысында бір уайым, қобалжу, сенімсіздік мазаласа, жоғарыдағы күштер сізді еститінін еске салады кеңес. Саршаяндар апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Мерген жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Аптаға әсер беретін жағдай. Өзіңізді уайымдатқан мәселеде мұқтаж күймен, көмек қолдауға мұқтаж күймен, бір маман адамның көмегіне жүгінесіз. Өз ісіне маман адамның бір қызмет орында немесе басқа мәселеде. Кейбіреулеріңіз сондай бір қобалжыған, уайымдаған күймен қажет уақытта керек көмекке ие боласыз. Өзіңіздің бір тапқырлығыңыз, қулығыңыз, сондай бір өзіңізге білікті маман болғаныңыз көмектеседі. Өзіңізді қобалжытқан мәселеге бола бір айырбас жасайтын, өзіңіздің қалауыңызды бір сатып жіберуге тура келетін жағдай болады кейде. Бір ер адаммен кездесулеріңіз мүмкін, немесе бойжеткенмен. Аптаның басында үш бірдей мәселеге күш саласыздар. Бір жағдайда бір жаныңызды мазалағанына бола, сол аптаға әсер беретін жағдай аптаның басында болуы мүмкін. Мазаланған күйге бола. Үйіңізге келу керек болған шабарман, басқа бір қызмет орындағы адамға бола. Екі ойлы күйде боласыз. Бір шешімді кейінге шегеретін, еріншектікке басымдылық беретін. Бір сәлемдеме, хат хабар күтетін. Екі жолдың арасынан таңдау жасайсыздар. Өзіңізді уайымдатқан мәселеде сол екі ойыңызды бір жағына шығарасыз. Бір сынақтан жеңіспен өтесіздер. Сәлемдеме, басқа бір хат хабарға ие болуыңыз мүмкін. Қосымша табыс көзін қолға алуға күш саласыздар кейде. Бір жерден көңіліңіз қалғанына бола, нақты бір адамның шаруасынан. Аптаның ортасында өте қатал күйде боласыз. Барлығына дайын. Тізгінді қолыңызға алған, барлығын өзіңіз басқаратын күйде. Аптаның ортасында сондай бір жауапкершілік алатын жағдай болады кейде, бір мекеменің алдында алған жауапкершілікпен байланысты күш салуға тура келеді. Өте қатал күймен елге өзіңіздің бір беделіңізді көрсетуге тырысасыз кейде. Бір беделге ие болу үшін күш саласыздар. Басшыларыңыздың көзіне түсу үшін. Кейде бір денсаулығыңызға маза беретін күйде боласыз. Тоқтап тұрған бір істерді кейінге шегеруге шешім қабылдайтын. Немесе сол кейінге шегеріліп жүрген шаруаларды қолға алу үшін күш саласыз кейде. Жаман әдеттерден арылуға көңіл бөлесіз. Бір мәмілеге келмесеңіз де бір адаммен арадағы түсініспестіктерді сыратуға тура келеді бір қолайлы уақытқа дейін. Немесе бір нақты мәселеде. Аптаның соңында олжаға ие боласыздар. Кейде сыйлыққа ие боласыздар. Жаныңыз бір тыныш күйде боласыз. Қолыңыздағы барыңызға бір қанағат болған. Өзіңізге тыныштық беретін, демалыс беретін күйде. Бір қалауыңызға шығын шығаратын. Жаныңыздың бір қалауына. Өзіңізге сенімсіздік мазалаған. Немесе шешім қабылдауға тура келген. Өз қалауыңызға қарсы басқа адамның пайдасына бола.
жеңдіруге тура келген жағдайда өзіңізге деген сенімсіздік мазалағанына бола бір олжаға ие болып көп адамдар жүретін жерге қыдырып қайтуға көңіл бөледі кейбір мергендерім. Өзіңіз қаламасаңыз да бір қадам жасауды, шешім қабылдауды талап ететін жағдай болады кейде. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында асықпаңыз, жағдайды да асықтырмаңыз. Барлығы өз уақытында жүзеге асады деп кеңес еске салады. Мергендерім, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Тау ішкі жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай. Аптада орын алатын жағдайлар. Жұмыспен байланысты аптаға әсер беретін жағдай. Құрған жоспарыңызда сәттілік болады, айқындық пайда болады. Өзіңіздің мазалаған шаруаның беті ашылады. Жолын айқындап аласыз. Алдыңызға бір жаңа мақсат, жоспар құруларыңыз мүмкін. Алыстан бір хабар күткен болсаңыз, сол хабарға ие боласыз. Адам күткен болсаңыз. Табыс көзімен байланысты сауда жасайтын жағдай болады. Мақтауға, бір премияға ие болады кейбір тәуішкелерім қызмет орнында. Шетелмен бір келісімшарт, бизнес көзімен байланысты келісімге отыруларыңыз мүмкін. Өзіңіздің бір ісіңізге өте сондай епті, сапалы атқаруға мән бергеніңіздің арқасында бір олжаға ие боласыз. Жан жағыңыздағы адамдардың мақтауына ие болатын. Өзіңіздің бір беделіңіз өз алдыңызда, елдің алдында артуына мүмкіндік келеді. Жаңа бір жоспар құрасыз. Аптаның басында бір ескімен байланысты өзіңізді шаршатқан күйде, ескі ұмытылып кеткен шаруаларға күш салуға тура келеді. Өзіңізді қысым күйде сезінген, бір шығар жол көрмеген шаруада ойыңызға сол шешімі келеді, жолы келеді кейде. Кейде ғаламтор арқылы табасыз жолын. Бір арқалаған қысым күйден жаныңыз айығады, жаныңыз бір жарасынан жеңілдейді. Өткенмен байланысты ойлар мазалауы мүмкін, өткен өмірмен байланысты. Бір той жасайтын, қонақ шақыратын жағдай болады кейде. Аптаның ортасында жан жағыңызға да, өзіңізге де өте талапшыл күйде боласыз. Өте бір қатал, елдің осалдығын, қолынан келмейтінін, білімі, біліктілігі сай емес шаруаларда сіз сондай түсіністік танытуға деген өте қатал боласыз. Өзіне маман адамның көмегіне жүгінесіздер кейде. Дәрігер болуы мүмкін, егер жоспарда болса. Өте сондай сезімнен гөрі санамен ойлайтын күйде боласыз. Үймен байланысты бір есеппен ойлаған шаруада аяқасты өзгерістер болады. Көшіп қонатын, басқа жерден пәтер алатын, жоспар бойынша жүретін, қалауыңызға қол жеткізу үшін бәріне дайын күйде боласыз. Өзіңізді мазалаған бір мәселелерде. Жолға шығатын, кейде бір жаңа махаббатқа ие болатын, туып өскен жерлеріңізге барып қайтуға себеп пайда болады. Туғандарыңыздың үйіне қонаққа баратын. Сол бір мақсат, жоспарларыңыз жүзеге асқанына бола күш салып жүгіруге тура келеді. Үйіңіздің бір шаруасын шештіруге маман адамның қызметіне жүгінесіз. Немесе өзіңіз сондай бір талаптарға сай болуға күш салуға тура келеді. Тойға шақыру алуларыңыз мүмкін. Немесе өздеріңіз қарым-қатынастарыңызды заңдастыруға көңіл бөлесіздер. Бір мекемедегі қызмет орындағы адамның көмегіне жүгінулеріңіз мүмкін. Бір құжаттарды сізге реттеп беруіне. Аптаның соңында өте бір сезімтал күйде боласыз. Бір әйел адаммен кездесу, сол адамға қатысты бір мәселе сізді мазалауы мүмкін. Ары қарай не болар екен деген бір күймен. Сезімталдық күйіңіз басым болады. Жолға шығып барып олжаға ие боласыз. Бір жақсы хат-хабарға ие боласыздар. Зат сатып алатын, немесе үйіңізге бір олжа келетін жағдай болады. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында орын алатын жағдайлардың барлығының
Енді немесе ең өзіңізге маңызды деген жағдайлар әділ шешіміне ие болады. Сондықтан әділдік сіздің жағыңызда болсын десеңіз, шынайы күш салуға, көңіл бөлуге шақырады кеңес. Тәуешкі жұлдызындағы көрермендерім, апталарыңыз сәтті өтуін тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Соқиғыш жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай, аптада орын алатын жағдайлар, аптаға әсер беретін жағдай, бір үлкен ғимаратқа, көп қабатты бір үйге баруларыңыз мүмкін. Жаңа жұмыс орнына, кейде ақшамен байланысты бір мәселенің бетін ашып алу үшін, шешіп алу үшін бір ғимаратқа барасыздар. Кейбіреулеріңіз бір аяқ асты өзіңізді таңғалдыратын өзгерістер орын алады, күтпеген өзгерістер. Табыс көзінде білім біліктілігіңізді арттыру үшін арнайы бір курстарға жүгінесіздер. Ақшаның көмегі арқылы бір қызмет орнына барып шешімін табасыз. Бір адаммен қарым-қатынастың бетін ашып аласыз. Арада бір нақтылық пайда болады. Кейде бір зат істен шыққанына бола, уақытша бір электр қуаты сөнгеніне бола. Енді ол барлық су құйғыштарында емес, кейбір су құйғыштарында, бір пайызында десем болады. Сол хат-хабарға ие болатын, кейде ер адамның өзінің көмегіне ие болатын жағдаймен шешімін табасыз. Ақшаның көмегі арқылы, немесе бір ер, көмекке жас бала сізге көмектесуі мүмкін. Аптаның басында бір қиындықтан босап шығатын күйде боласыздар. Құрбы құрдастарыңызбен кездесетін, өз үйіңізде бір жақсы көңіл күймен дастархан басында отыратын себептер пайда болады. Көпшілік бар жерге қонаққа баруларыңыз мүмкін, көңіл көтеретін күйде боласыз. Жаңа бір таныстық орын алады, жаңа махаббат кейде. Өзіңіздің жұбыңызбен бір араны бір жағына шығаруға шешім қабылдайсыздар, жауапкершілік алуға. Бір адаммен келісім шартқа байланысты, немесе бір мекемемен арқалаған жауапкершілікке қатысты бір қиындықтан босап шығасыз. Аптаның ортасында өзіңізге бір өте сенімді күйде боласыз, қатал күйде, бір шындыққа қарай бейімділік басым, елге ойыңызды жайып салатын күй пайда болады. Немесе сондай өзіне маман қызметшінің көмегіне, кеңесіне ие боласыздар, консультациясына. Бір адаммен ара-қатынасты жақсартуға күш саласыздар, мүмкіндік келеді. Бір алған ұсыныс қабылға асығыстықтан туға тура келеді. Барам деген жеріңізге жетесіз. Жан-жағыңызға бір өте сыншыл көзқараста боласыз. Аптаның соңында күтумен болған шаруада, күш салып, шығын шығарып, немесе уақыт жұмсаған шаруада жағдай соңына жетеді. Бір жаңа кезең басталады. Бір кезең аяқталады, немесе бір қиындық өзіңізді мазалаған. Немесе бір зат ескіргеніне бола, ғаламтор арқылы басқа зат іздестіресіз. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында өзіңізді де, өзгелерді де жақсы көруге шақырады, жанашырлыққа басымдылық беруге. Сізге осы апта барысында алған сабақтар келеңсіз де, өзіңізге ұнайтын да, келешекте сізге пайдасы мол боларын еске салады кеңес. Соқиғыштар, апталарыңыз сәтті өтуін тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Балықтар жұлдызындағы көрермендеріме ақпан айының 12-сі мен 18-і аралығына арнайы болжау. Аптаға әсер беретін жағдай, аптада орын алатын жағдайлар, аптаға әсер беретін жағдай. Біреуге назаланған, немесе бір жағдайға назаланған, күтуге тура келген күймен, бір өкпелеген күймен. Ештеңеге зауқыңыз жоқ. Бір өзіңізге демалыс беруді қалайтын күйде боласыз. Алдыңызға келген мүмкіндіктерден бас тартатын. Бір жағдайға көзқарасыңызды өзгертесіз. Өзіңізді бір шарасыз күйде сезінетін, мұқтаж күйде сезінген жағдайда бір назаланатын күймен боласыз. Кейде бір қарыздармен байланысты шаруа орнынан жылжымай тұрғанына бола, өзіңізді бір шарасыз күйде сезінесіз. Немесе
сол олжаға ие болғаныңызға, олжаға мұқтаж бір кіріс пайдаға немесе кредитке, енді ақшалай қолдауға мұқтаж күйде болсаңыз, бір қажет затқа қажет сума жетіспегенде бола, шаруаға, адамға назаланатын күйде боласыз. Назаланумен көзқарасыңызды өзгертіп, бір жағдайдың барысын күтумен боласыз. Аптаның басында біреуге жанашырлық танытатын, кең көзбен қарайтын барлық жағдайға, өміріңізде орын алып жатқан жағдайларға кеңдік танытатын күйде боласыз. Біреуден ұсынысқа ие болатын, өзіңіз біреуге ұсынатын күйде боласыз. Біреуге сыйлық ұсынатын. Көбінесе сіз бір хат хабар күтіп отырған болсаңыз, мүмкіндік күткен. Сол шаруада жағдайдың барлығы сіз қалағандай болмағанына бола, бір кейде бір өзіңізді шатастыратын мәліметтер пайда болғанына бола, сол бір сенімсіздік күйі басым болады. Өте сезімтал күйде боласыз. Аптаның ортасында өте бір зиян әдеттерге, құмарлыққа, қобалжуға өзіңізге жол беретін күйде боласыз. Бір тоқтап тұрған істіңіз орнынан жылжиды. Кейде тән сұлулығына қатысты, немесе үйдің бір әдемілігіне қатысты жаңа қызығушылық пайда болады. Қалай болғанда сол мәселені сәтті соңына жеткізіп аяқтайсыз. Бір денсаулығыңызбен байланысты жағдай жақсарады, егер осыған дейін мазалаған болса. Зиян әдеттеріңізден арылып, өзіңізге әдемі болуға мүмкіндік бересіз кейде. Бір өзіңізді қобалжытқан мәселеде, сол бір әйел адамның арқасында анаңыз, жан-жарыңыз, құрбыңыз, тәтеңіз, көбінесе әйел адамның арқасында сол істі соңына жеткізесіз. Көреалмаушылық, қызғаншақтық, бір қызығушылық, қалаудың соңынан жүру сияқты күй пайда болған жерде сол мәселені сәтімен шешесіз. Шетелмен араласатын, шетелге қыдырып баруға қызығушылық пайда болатын күйде боласыз. Аптаның соңында қолыңызға олжа келеді. Жағдайға дұрыс көзқараспен баға беретін, бар қалпында қабылдай білетін күйде боласыздар. Өзіңіздің қалағаныңыз бен қажеттің арасынан таңдау жасайсыз кейде, ар-ұят пен пайданың арасынан. Қорғаныс күйде, екі ойлы күйде. Қызмет орнына жүгінетін болсаңыздар, өзіңіздің бір қорғанысыңызды қорғап қалу үшін, қолыңыз жеткен бір жағдайыңызды қорғау үшін, бар қалпында сақтап қалу үшін құжаттарды реттейтін күйде боласыздар. Маман адамның көмегіне жүгінетін, кеңесіне жүгінетін күйде боласыздар. Құжаттарыңызды заңдастыратын, көп емес болса да біраз кіріске ие болатын жағдайда боласыздар. Кеңес аптаға деген. Осы апта барысында сізге денсаулығыңызды да, ойыңызды да тазартуға, өзіңізге мүмкіндік беруге шақырады кеңес. Енді таңғы алдында таза қайнаған салқын су ішіп жүруге мүмкіндік болса, күні бойында өзіңіздің ағзаңыз қалаған мөлшерде арасында су ішу арқылы ағзаңызды бір токсиндерден тазалауға мүмкіндік бар екенін еске салады. Әртүрлі бір дәрілерді қолданбай-ақ, сол табиғаттың өзі берген мүмкіндігі су. Сол суды арасында ішіп жүруге шақырады кеңес. Бір жағынан, екінші жағынан артық ойлар өзіңізді арқалап жүрген, өзіңізді бір қобалжуға салатын, сенімсіздікке салатын ойлардан бойыңызды арылтуға, сенімсіздікті сенімге жеңдіруге шақырады кеңес өзіңізге деген. Балықтар, апталарыңыз сәтті өтуіне тілектеспін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.